аға, кездесу қалай болды? Түрімнен көрініп тұрған шығар қандай болған? Иә, көрініп тұр. Дегенмен толығырақ айтыңызшы, бардыңыздар, отырдыңыздар, сосын не болды? Несін айтасың? Бардым, отырдым, тапсырыс бердім. Әйгерім мен Жанар жарты сағат кешігіп кетті. Уже жақсы емес. Ол бер жағы. Әйгерім ашулы. Қайдан біліп қойған, менің бизнесім жоқ екенін біліп қойған ғой. Енді маған мүлдем араласпаймыз, танымайтын адамдар сияқты жүрейік дейді. Иә, қазіргі қыздар. Кәсібің, ақшаң болса адамсың, болмаса танысқысы да келмейді. Ол менің кәсібім жоқтығында емес. Бар деп алдағаным ренжіп жүр. Сосын? Сосын не болды? Сосын тамақ іштің. Тамақ іштің? Сіз де тамақ іштіңіз ба? Иә, первый, второй, бәрін. Тауысып іштіңіз ба? Енді не істейсің, тауысып іштің. Ұнатқан, үйленуге ұсыныс жасайын деп отырған адамыңыз, андай сөздер айтып тұрғанда, қалай тәбетіңіз ашылып тамақ іштіңіз? Ой, шұғыла, сен өз жеріңнің шашлығын білмейсің ғой. Мұа ғой. Сен өзің жемегеннен кейін білмейсің, айта бересің. Бастық звондап жатқан десе. Жарайды, мен үйге кіре берейін. Да, басаке. Иә. Ау? Сұрай материалдар келді? Болды, күзетеміз, күзетеміз ғой. Жарайды, қазір барып сіз мен ауыстырам. Жұмысты көбейтуді білет, бұлар айлық көтеруді білмейді. Ассаламу алейкум, қаршыға аға. Уағалейкум ассалам. Тағы да дуалдан асып түстің ба? Біз үйреніп қалғанбыз ғой. Дені сөйтіп асып аяғың сындырамын, сен түсіндің ба? Не айтып жүрсің? Мына кітаптарды Арманға берейін деп едім. Арман ұйықтап қалған, әке өзім беремін. Қайда? Есіктен шықсай? Біз үйреніп қалғанбыз. Есіктен шықсай деймін саған. Есіктен шықсай. Тұғыр өйсіп аяғыңды сындырамын, сен түсіндің ба? Әйгерім. Әке, машинамызды не үшін сатайын деп жатырмыз? Машинаны жиі жаңалап тұр көрік негізінде. Оның үстінде шешең ұнатпай жатыр. Исі жаман, жүрегім айнит, басым ауырат, басым айналат деп. Сұламаз ол сатасын да енді. Мен басым айналмайдым. Маған ұнайды машинамыз. Маған ұнайды негізі. О, мына машинеге хабарласып бір саудасын қыздырып жіберейін. Қайықтан шырылдап отырасыз, тапшы. Түсіп кеткен ғой жігімі. Әке, көлік айдап жатқанда телефонмен сөйлесуге болмайды ғой. Тоқтаған соң табайықты. Андасанда ештеңе етпейді дей. Тапшы дейсің. Кәне ол? Машиналардың клиенттері шығар бұл.
Бұлат телефонын көтермейді ғой. Ауылыңның шоферлары тартты ғой тегі. Құрыкі. Енді жұмыс жасап жатырмыз ғой. Саламат құрбан емші. Анда-санда нарушыны бұзылып тұрмаса ол да қызық емес екен. Таңның атқал бер бір бұзықсылық болған жоқ. Бош! Қас-қас. Ана жақты көрші, ана жақтан шырылап отыр. Міне, бәңгіс. А, мына жақты. Алло! Алло, брат. Машина сатылады деп жатыр екенсің. Қанша деп жатырсың? Әй, келсеміз ғой. А, келісуге болады дейсің ғой. Олай болса, оңға алып жолдың жиегіне тоқтай қойыңыз. Артыңызда мен келе жатырмын. А! Ана байқамай қалды ма, е? Ана көрмей қалды ма, е? Ассаламу алейкум, аға! Саламат Құмар ола. Саламатсыз ба? Қолыңызда іштің жоқ қой дейір? Жоқ! Тыштық ба? Білмеймін ғой, амандасқан қолдардың арасында кейде тіске қыстырылған ет құсап, анжамын солар кеп қап жатады ғой. Енді ол, тісінің қуысы барлар шығар ол. Бізді енді мұна, документтен басын іштегі шықпай даға. Кейде жүргізушілерге түсінбейсің. Тәртіпті бұзады, сөйтіп бірдеңе береді, сөйтеді де парақор деп бәле жауады. Жоқ, құдай сақтасын. Жалпы мырзеге түсіндіңіз ғой не үшін тоқтатқанымызды? Сол түсініп тұрмын. Кішкене кешірім бере ма деп те үміттен қоямын бір жерде. Жоқ, мен кешірім кешіремін ғой. Заң кешіре ма? Мәселе сода ғой. Заң қолыңызда тұр ғой дегендей ғой енді. Аға, бір кешіріммен. Мырзеге. А? Көрдіңіз ба? Осы жерде тағы да мені заңды белден басуға итеріп тұрсыз. Жоқ енді. Қатты да үлкен нарушен емес қой деп айтқан ғой. Келісіп кішкене, а? Ірі нарушені болмаса келіңіз, мен сізге бір нәрсе көрсетіп жіберейін. Ой. Көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба, телефонмен сөйлесем деп, қандай бәлеге ұшырап отыр. Бір отбасының ойраны шығып кетті. Құдай сақтасын, аңғаршы. Қанша батыл болсаң да байқап жүр деген. Байқап жүру керек қой. Астағфирулла. Мырзеке, сіздің бізге артық дүниеңіз қажет жоқ. Осы заңнан шыққаннан кейін заң солай. Аман, танысым деп қол қойып жіберіңіз. Мен, мырзеке, мархамат. Не бұл? Протокол толтырып қойдыңыздар ма не? Толтырғанын сіз жаңа телефонмен сөйлесіп келе жатқанын біз бастап қойғанбыз. Құрыке, бұл қалай бұл? Заңға бағыну керек қой. Қойыңыз. Бұл заң, мырзеке, ойланатын еш нәрсе жоқ. Өкінбейсіз. Бұл мұна. Келесі де қатыланбайтын болсын. Ой, мен енді оны ескертіп жібере саламын деп. Құрыке, біздің ауылдың өзі құрбандығы кішкене. Заңға бағыну керек. Бір минут қалды ма? Жоқ, бір минут болғанда бар ғой. Аға, мынау енді кішкене мына жеңшемін білмеймін. Ей, сен ондай нәрсені. Ей, не айтып тұрсың сен? Кішкене кешірім. Кешіргенде кешірім, кешірім, мына қателіктерін қайталанбайды. Байқап жүру керек. Жоқ, қайталамайды. Уәде. Уәде. Ес тоқылмасын, не? Жоқ. Сәге кешіреміз ба? Ай, енді алдыңа келсе атаң құның көштеген, бала жүзі жылы жақсы жігіт деген бір жолға қайталамаймын деп жатыр. Қайталамайды. Мен бізге. Қайталамаймын, қайталамаймын. Документ. Алмақ, рахмет. Құрайқа жақсы. Жақсы жолда. Ана фарын жағып ал. Ха, бол. Сап қойсыш ма? Әке? Пара беріңіз ба не? Жоқ ей. Айыппұл салды ма? Етінші отыр болды. Сәлем, әйгерім. Жоқ, орысша сөйлеп болмайды. Әйгерім
қалайсың? Бүгін ғана көрдім ғой бірақ. Қайта-қайта амансыз бір памятың нашар ма деп ойлап қалдым. Жол болмайды. Бір ашуыңды берші маған. Что-то кемпірлерский. Үмет. Да? Бауырым, аршыға санбайды деген сен бе? Иә. Yeah? Ар жағында кім бар? Батырлар? Қандай батырлар? Жо, стенд қой. Бізге объекттен 5-6 қап семен, 2-3 тонна құм шығарып бер. Ақшасын төлейміз. Е, кетейін мен басым екеуімізге. Кім бұл? Камаз-камаз материалдан 2-3 тоннаны кім санап жатыр дейсің? Срочно керек болып жатыр. Сіз кімсіз? Айтсаңшы. Кездескенде танысамыз. Короче, ертең кешке түнгі бірде дейініңді жақсылап төлеп берем, бауырым. Цемент. Айгерім, айгерім, айгерім. Не істесем бала деген, а? Сағат 2 болды ғой. Ұйықтасай. Ар азабына түсіп жатырым ше. Арлыдан ұяттан өртеніп бара жатырым бірақ. Не қылған ар азабы ол аяқ астынан шыға келген? Аяқ астынан емес ей. Бағана айтып едім ғой. Гаишникке пара бердім деп. Содан бері масам болмай жүр ше. Қайықтан ғана берді ме я? Пах, шіркін ай. Елдің бәрі ар азабымен сен сияқты азаптанса мына жердің беті жер ұйық болып кетер иә. Сол мен өзім сол таксистерге ұрсам, ешкімге пара бермеңдер. Жемқорлықпен бірге күресейік, парақорлықты жояйық деп өзім ұрсам иә. Өзім ұрсып жүріп, өзім соны істеймін. Бұл деген енді ұят емес пе бұл менікі? Айта бер. Жақсы қой қайта. Ода тұрған не бар? Сен қызықсың бақыт. Мен өзім істемегенді жұрттан қалай талап етем мен оны? Ұят емес пе ол деген? Оңай шешілетін нәрсе еді негізінде. Оңай шешілетін нәрсе еді ше. Сол айыппұлды жаздыра салу керек еді негізі менікі дұрыс болмады ше. Айыппұлды жаздырып қайта аяқ қолын қимылдап банкке барып төлейтінен мемлекетке пайдаң тиіп арың таза болар еді қайта. Ақмақтық болды ше менікі. Боларсыз болды бояу сіңді. Оның несін айта бересің енді? Арман көрді. Арман өлтірді мен бәрінен де бірінші. Қайта-қайта әке пара бердіңіз ба? Әке пара бердіңіз ба деп қайта-қайта сұрады. Ұяттан өртеніп кете жаздым бар ғой. Қойшы болды. Арман кейін өскеннен кейін өзі түсінеді ондайды. Жоқ, үйтуге болмайды. Үйде не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Олар қайта өскенде осыны көріп өссе, екі есе қайталай дертер мұны. Білесің бе сен соны? Е, одан да ше. Мен азанда арманды алып, сол гаишникті тауып алып, параны алып, айыппұл жаздырсылайын, ең де осы. Сол дұрыс қой, а? Қанша теңге сонда айыппұл? Ақшасын ғой шоң. Сүйтейін. Үй суып кеткен ба, не ақ, салғын ай. Ана қаршыға доппен терезені сындырып қойдым. Ертең жөндеп қоямыз өзіміз бірақ. Бәле болса сенің де інің ше.
Эй! Неме ақып келіп жүрсіңдер? Неме ақып салық келіп жүрсіңдер? Бар да сабаққа. Не шумно, э? Не шумно, э? Не шумно. А как Конрау го? А Конрау ма? А он до школы вендер. Кем нам чупа-чуп шек сгилен? Ергендер он да. Чупа-чуп шек лерн гилема? Я. Он да мин гайт кам дистингдер. Бер-бер парах на ундер. Маған тормысқа шығасың ба. Қазіме қолым биткен кезде ана жері тұр. Көтересіңдер, жарай ма? Барлықтарыңа чупа-чуп берем сосын. Әйгерім апайларың риза болат. Әйгерім апай, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Өтініш, 30 секунд уақытыңыз бөліңіш. Жарайды, жақсы. Уақытыңыз кетті. Түсінші онда, мына жаққа шығып сөйлесейікші. Мұнда не бар? Ауа жұтып қайтайық жайғана деген ғой. Саған көптен бері айта алмай жүрген бір әңгімем бар еді. Менің саған деген ойым серьезный деген қалай еді қазақшасы. Байсалды, салмақты, қысқа саған деген ойым серьезны, ешқанды қылтың-сылтың емес. Замогың шешіліп қап тайыр. Кешірес. Сондықтан мен кешір. Уақытың бітті, енді менің кезегім. Қаршыға. Кеше, менде сәлпілі артық кеткен секілдімін. Сенің маған деген ойың, өзің айтқандай салмақты екенін мен білем. Рахмет. Сен басқа жігіттер сияқты, менен уақыт өткізу үшін, немесе көңіл көтеру үшін мен кездесуге шақырмайсың. Сенің осы жақсы қасиетіңді бағалаймын. Сондықтан да мен ойлана келе шештім. Сені әкеммен таныстырсам деймін. Әкем? Егер әкемнің сынынан өтіп жатсаң, байланыстар ғырай жалғастырамыз. Өтпесем ше? Өтпесең, өзінен көр. Бүгін кешкісін сені үйде күтеміз, келіп еге қонақ болып кет. Замок жөдіп не ағмапсын? Не болды? Жай ана балдар ғой. Сабақтарыңа барындар. Жақсы қаршыға. Кешке еге келіп қонақ болып кет, біз сені күтеміз. Жарайды. Мен сабағыма барайын. Кездескен шай керім. Есте жібердіңдер ем, бәрін шатастырып. Аға, чупа-чупшы. Қайдағы чупа-чупшы, жоға чупа-чупшы қайсы. Барындар бар сабақтарыңа. Келістік қой. Сөйтіп көмектесіпейім де бауырым. Құреке. Ол қаладан келген, бір күндік рейтке келген ана обыл ғайдың адамы. Басқа ақпарат жоқ менде? Маған аса ақпараттың қажет жоқ. Маған тұратын жерін айш. Барамды, әңгімемді айтам-айтам кетем мен. Сен мұна жерде маған жұмысқа кедері қылып тұрсын. Жоқ. Ат жөнін айтшы онда, бал. Аты жөн. Аты жөнін айтайын онда. Бірақ сен не үшін іздеп жүрсін оны? Айтам айтырым ғой не үшін іздегенім. Бірақ айтсам, топ бересе? Айтсаң енді айтып тырысып көрейін енді. Не үшін іздеп жүрсін оны? Мынауыңыз жауап қойын. Кешегі 5000 теңге жайында. Кешегі 5000 теңге жайында. Сен 5000 теңге бердің ба? Я. Ол маған 2000 алдым деді ғой. Жоқ, 5000 берген ол. Не деп атсың сен? Жоқ. Жол полициясына. Жоқ. Сіз дұрысы ме қалдыңыз ақ? Ондай ойда емес. Сол 5000 теңгемді алып қайтыстырап жаздыртпасам ба деп тұрмын. Аулақ жүрш, біріншіден дәлелің жоқ, екіншіден пара беруші де, пара алушы да заң алдында жауап береді.
Сіз оғысыз, мен дұрысым тұрған жоқсыз. Құреке, мен біреуді барып, шуым шығары, бол, бәлеп қолын елтқан жоқтым. Жай, мен барып, өзіме ұштырап жаздыртамай жүрім. Мен асықсым. Тұратын жерін айтықшы, мақыл, тұратын жерін, өзім тауып алам, тұратын жерін айтықшы. Мақыл, ат жөнін айтықшы, аты жөнін. Мейл, атының бас әрпін айтықшы бопты. Нандай? Қандай? Нандай? Ома? Сон, жарыс. Кі? Кетші. Болт, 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 таптым, таптым. Сы. Молодес. Сы ма? Сы. Охо, сы, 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 сы. Самат, саят. Қырсығая бұл, сыдан келетін қазақты ат көп қоя бұл. Бір жақсылығым болсын. Ана қаланың сыртындағы айналма жолды білесің бе? Иә? Сол жерді көп тұрады ол. Рахмет, құреке. Алла разы болсын. Дұрыс сопты. Жақсы болды ғой. Ремен тағы фарын жағып жүр. Заңды бұзбай. Сикош. Сансызбай. Сыпыра. Сыпыра? Ондай ат бар ғой. Сыпыра жырау дегенше. Ой, ол жырау. Анау полицейский. Полицейскийге ондай сыпыра деген ат жараспайды. Самит. Самит? Ондай ат бар әке. Интернеттен оқыған. Астанада самит өткенде біреу баласының атын сондай қойыпты. Адамдар қызық, ә? Самит. Енді ол самидің өткені кеше ары кетсе 5 жыл болды. Анауың ерудегі кісі ғой ол. Сезбек десең болады енді. О, Сезбек жаз. Осындай аттарды жазу керек. Қайдағы жоқ атты тауып аласың сен. Енді есі дұрыс аттың бәрін жазып қойдық қой. Қанша ат жаздық па саяғы? 82. Так, 82 жаздығы? Иә. Бастан бастап қайтадан оқшы, керек емес, сіз ұстап отырайық. Мақыл. Бірінші, саламат. Так, саламат, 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 саламат. Жоқ, анан түріне жараспайды ол. Сіз айым ба? Сіз. Сосын? Екінші, сағат. Сағат. Сіз. Сен де майын жемейсің бе? Жоқ, жейп. Жақсы көрем майын. Үйде тек май жейміз. Міне, нағыз қазақ. Сен май жеп қой. Қысылма. Әке, шайыңыз бар ма? Ас болсын. Өте дәмді отты. Ой, балам қысылмай алып отыр, міне, мұнда да май бар. Сол. Ал, балам, ала ғой. Сен осыны тауыспай тұрмайсың. Әкешім, шайыңыз бар ма? Бар. Ас болсын. Сонымен, не кәсіппен айналысам дедім? Не кәсіп, онда біз сол жеке кәсіп қой? Мен білетін, бездельниктердің бәрі де жеке кәсіппен айналысам деп айтам. Әке, қойсын. Қаршыға бәрі дұрыс па? Сен қаршыға осы менің кітабымды оқыдың ба? Оқығам, оқыдым, оқыдым. Қайсысын? Арғатам Байғазы Батырдың ерліктері туралы. Соны оқыдың ғой, қашырақ. Арғатам Байғазы Батырдың ерліктері. Өте керемет кітап. Керемет жазған екес. Түкте кереметі жоқ. Кемшіліктерге толы. Иә, оқып отырып, біраз кемшіліктерін байқадым. Қай жерінде? Ой, мына ыстық емес пе шай? Қашыға. Ой, ұят болды, ыңғайсыз болды. Ванна ғанда, оңға қазір. Ой, сен де бір. Қалай? Жоқ, жыл шай ғой шай. Су баға шай. Ой, ыңғайсыз. Оңға қашы.
Да? Бұл мен ғой, кеше хабарласқан. Семен шығарып берем дегенсің. Я, тыңдап тұрмын. Бірде келесің ғой? Бірақ менде жалғыз ғана грузчик болып тұр. Күйеуге көмектесе аласың ба? Оған бөлек төлеймін. Болды, болды, келістік. Айтпақшы, брат, сен атың кім? Қаршыға, бәрі дұрыс па? Саған менің бір кеңесім, менің әкем саясат туралы айтып айтқан жақсы көреді. Сен де ұнататын тақырыбың ғой? Солай ма? Солай. Бұл жаңалық бір сөйдеп айтпайсың ба? Жақсы, қысылма. Кіре ғой мен қазір. Саясат. Қазір көрсетемін мен оларға. Ассалаумағалейкум, аға қалайсыз? Жағдай жақсы ма, амансыз ба? Шаршамай жатсыз ба? Сізге мына жерге тоқтауға болмайды. Жоқ, мен кетем, асық соғып тұрмын мен. Сізге қайталап айтамын, мына жерге тұруға болмайды. Қазір айыппұл жазып беремін. Түсініп тұрмын, мен ол сіздердің сатырлықтарыңыз деп шаруам болып тұр еді. Кетпейсіз ғой. Онда құжаттарыңызды беріңіз. Хаттама толтырайын. Напарниктерді көріп келесіңші бір отты, тез. Онда мен нөмірін шеше беремін. Атын айтасаңшы ма, напарникті атын. Серік аты. Серік па? Серік қоймаған керегі. Қазір Серікті жауап береді. Қат. Серік болса қазір. Сәке, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Сәкен қайда? Серік. Мен ғой Серік деген. Сәке, Серік. Сәке. Бірдеңе болып қалды ма? Жоқ. Бәрі жақсы. Рахмет. Құжаттарын деңіз? Жоқ, жоқ, болды, болды. Кеттім, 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 кеттім. Осының шенеуніктер түсінбеймін көгі. Халыққа жаға алмаса, несіне басшы болып жүр деймін да? Істей алмай ма? Берсін біз сияқты қарапайым халыққа. Небір саясаткерлер ел ішінде жүр ғой әлі, көтер алмай. Мына алысқа бармай ақ қояйық. Мына көрші амандық бар ғой. Қараш. Ішкі, сыртқы саясатты суша сапырып тұр. Әй, оған бір облысты басқаруға мүмкіндік берсе бар ғой. Ол жігітің бар ғой, басқарып кетеді. Жүр, міне, ауылда қор болып. Бағыстың әйелі де бала шағасында кетіп қалды ғой оның. А? Иә. Бәсе, ұрыс керістері көбейіп кетіп еді. Әке, сіз де қызықсыз. Өзінің отбасын басқара алмай отырған адам. Үлкен облысты қалай басқарсын? Әйелі дұрыс болмады. Енесімен сыйыспады. Ол бейшараның да енді кімнің қабағына қарарын білмей. Үйінде бар жоғы анасы, әйелі екі адамның басын біріктіре алмай отыр. Облысты қалай басқарады? Меніңше басты проблема парақорлық пен жемқорлық. Бұны жеңбей біз оң алмаймыз көкі. Қаржы бөлініп жатқан жоқ емес, бөлініп жатыр. Бірақ бөлінген қаражат жарты жолда ұрланып, жетер жеріне жетпей жатыр ғой, сол ғой менің мәселе. Дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың. Оны мына сендер жастар, сендер істеуің керек. Айтуларың керек. Мына Қытай елінде. Мына өкіметтің қазынасын ұрлағандардың бәрін әлі күнге дейін заңменен қолын кесетін екен. Несін айтасыз аға? Ол ұрлық қарлық жайлы көрсін таң атқанша айтуға болады. Бірақ біз айтқанымен қайран бар ма? Бізді тыңдайтын адам бар ма? Олай демеу керек. Айта беру керек. Анау интернетте былай болды, олай болсын. Бұл мәселені бар ғой. Қозғай беру керек. Иә, дұрыс қой аға. Бір не болса уақытта бір шама болып қалған екен. Ау мен десеңіз, рұқсат болса тұрсақ. Мен де бір жерге баратын шаруам бар еді. Жарайды, қолдарың жайындар қане. Ал, бисмиллахиррахманиррахим, мынау дастархан байлығын берсін, отбасымыздың амандығын берсін. Әрдайым жолымыз болып, ісіміз оң болсын. Мына тілеген ниет қабыл болсын.
Мұратымыз асыл болсын. Айтқаныңыз келсін. Ал балам, үйді көрдің, үйге келіп тұр. Жақсы айналайын. Жолың болсын. Рахмет, қолыңызға дерт бермесін. Шайларыңыз өте дәмді екен. А, жақсы. Әке, мен қаршығаны есіктің алдына дейін шығарсам. Шығарсам айналайын. Иә. Қаршығаны. Ана кісіні іздемеген жеріміз қалмады. Өзің көрдің ғой, бармаған жеріміз жоқ. Енді күнәмізді Құдайдың өзі кешірсін. Ең бастысы екінші рет бұл істеме керек те бізге. Бұның бәрін саған үлгі болсын деп жасап жатырмын. Сен де ертең әкем үйіне деп балаларыңа үлгі айтсаң бұл. Нұр үстіне нұр. Сенің бе арман? Арман! Өй, мынау. Ұйқыны басып жатыр ғой, бұған адам құсап ақыл айтып жатсақ. Ыстықтап кеттік қой. Ассалаумалейкум. Сержант Құрақбаев, құжаттарыңыз. Ей! Ассалаумалейкум. Уалейкумсалам. Мен танымадыңыз ба? Жоқ, біз таныссыз ба? Мен кеше ұстап едіңіз ғой сіз? Жоқ, күніне 100 адам ұстаймыз. Қайсы бірін тани береді? Жоқ, кеше именно мені телефоннан ұстағансыз. Мен сізді іздемеген жерім жоқ. Мен сізді кездестіремін деп ойламаппын мен. Қазір екінің бірі телефонмен ұсталып жатыр. Жайшасыз дедің ба? Іздегенде со. Сені ыңғайсыздай болып тұр енді. Еше бір 5 мың теңге алып едіңіз ғой меніңше. Ей бауырым, ондай сөз айтпа, мен ақша алмаймын. Жоқ, алмайсыз, алмайсыз. Мен қоярда қоймай сізге тықпалап беріп қоймаған менмін. Сіз алмайсыз ақша. Қой. Жалпы бауырым, мен сені танымаймын, сен мені танымайсың. Не үшін тоқтатқанын біліп тұрсың ғой. Біліп тұрмын. Ремен тақпаған шығар, ә? Содан болса керек. Жоқ. Сен рұқсатсыз жерден авгон алғаның үшін, фарды жақпағаның үшін, қоқыс тастағаның үшін, ремен тақпағаның үшін тоқтаттым мен сені. Сол үшін бір жылға праваңды демалысқа жібереміз. Жарайды ма, жазыңыз. Әке құжаттарыңды. Алыңыз, жазыңыз, жіберіңіз. Дайынсың ба? Бір жыл правасы жүруге дайынсың ғой? Дайынмын. Ой. Заң бәрімізге ортақ. Көндім, жаза беріңіз. Ай, бәрекелді. Мен сенің осы ақ көңіл пейіліңе қарай праваңды алмаймын. Бірақ жақсылап тұрып айыппұл жазып берейін. Рахмет, рахмет, Сәке, рахмет. Жазыңыз. Төлеймін, бәрін төлеймін, жазыңыз. Арман, Арман, қараш. Жазайын деп отырмын. Қара, Арман. Жазыңыз. Сіздің атыңыз кім негізі? Саламат. Саламат, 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 саламат. Бірақ атыңыз бен түріңіз сәйкес келмейді екен сіздің, ә? Не дейді? Жоқ, ештеңе, ештеңе. Жаза беріңіз. Кешегі 5 мыңды бермейсе? Жоқ, бай бер. Ой, Арман, ей! Ең қызық жеріне келгенде ұйықтап қалдың, ә? Әй, өмір ай десейші. Адалдық, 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 адалдық дейміз да, талаптарына келгенде орындай алмай, содан қашамыз өзіміз. Қараш, бір адал іс істеп ем, арқамнан жүк түсіп бір рахаттанып қалдым, ә? Үх, негізі адамдықтың негізі адалдық дейді. Дұрыс айтасыз, әке. Сапо келіп жатсың ба? Иә, иә. Ұсталқамаймыз бе? Ұсталмаймыз, Сапо қоймай бермеш.
зор тиісе аламыз қайда. Машина келіп тұр. Кеттік. Абайла, сапок. Сынау қамаймыз ой. Осы түсі, сапок. Багажда шытшы бай. Аға, багаж ашы жерес бе? Көгі, тағы да жет қап бар. Машынасын айылға алға қойыңыз. Өкпе үшіп қалды ғой. Әйгерім бабасысыз ба? Өй, сен қаршығамызсын? Өй! Алло? Сәлем. Қаршыға, саған әкем айтып жатыр. Түндегіні ешкімге айтпасын деді. Кім қайтам мен? Жо, айтпайым. Неге айтам? Айтпайым, айтпайым ешкімге. Әкемнің саған не деген маған айтшы. Жоқ, ол енді әкең екеуміздің арамыздағы құпия ғой, әйген. О, жаман емес. Осы әкем екеуінің секреттерің бар. Сонымен? Сен мен кешірдің бі? Әрине, кешірдім. Жақсы,